Мен 2001 жылы мектеп бітірдім. Мен университетке түсіп журналист болғым келді. Бірақ сол жерде 2000 жылы Қазақ театры ашылды Петропавлда. Сол театр қабырғасынан курс қабылдап жатты. Папам айтты, осыған түсіп көр. Осы жақсы маман сияқты осыған барып көр деп. Сол кірдік, сол оқуға түсіп кеттік. Бала кезімде онша қарамайтынды киноны. Теледидардан көретін киноларымыз қандай жағдай болмасын, басты герой ешқашан өлмейді. Бәрібір хэппи-энд болады. Содан кейін мен киноны қараудан бас тарттым да. Бірінші осы маған кино «Крамер против Крамера». Актерлар өте жақсы ойнап жатқан кезде мен ол маған қатты әсер етеді. Осы кәсіпке келгеннен бастап зерттей бастадым да, зерттеп ол маған қызық болды. Әлі күнге дейін зерттеймін, әлі күнге дейін ол кәсіп маған толықтай ашылмаған. Себебі бұл кәсіп мен үшін толықтай ешқашан зерттелмейтін сияқты. Бір жалғыз талантпен сен көп бола алмайсың да, жұмыскерлік керек. Шыдамдылық, күту білу, ақыл, содан кейін осындай өзінің бір несі болады, состояние болады, сол состояниеда ғана қойнау керек. Бұл енді бүкіл уақытты алатын кәсіп қой. Мен үшін бұл өнерде әдейі орын жоқты. Қай жерде, мысалы, жақсы кино түсіріліп жатады, қандай постановка болсын, сол жерде мен боламын. Ол не обязательно Голливуд. Әрине, әр адамға ең басты бақыт ол жанұя, балалы болу. Сол ең бастыма арманым деп ойлаймын. Мен мысалы Россияда жүргенде өте Қазақстанды сағына бастаймын. Сағына бастаған кезде өзім білемін. Сол ауылым түсіме кіре бастайды. Мен өз жерімді, елімді, тілімді жақсы көремін. Сол үшін мен өзім патриот деп санаймын.